Петропавлда тропикалық өсімдік банан қыстың көзі қырауда жеміс берді. Вьетнамнан әкелінген ол былтыр алғаш рет гүлденген еді. Биыл жетіліп, үйреншікті сары түске ие болды. Ботаникалық бақтың мақтанышына айналған жасыл желек жайлы келесі бейнематериалда. Патшаның бананы деп аталатын бұл сорт Петропавлдағы ботаникалық баққа сонау Вьетнамнан әкелінген. Желектің биіктігі 3 метрге жақын. Банан өсімдігі ауыз екі тілде банан ағашы деп аталады. Бірақ ол шөптесін өсімдік. Өйткені сабақта ағаш ұлпасы жоқ. Сәйкесінше банан жеміс емес, жидек болып есептеледі. Ботаникалық бақтың директоры Артур айтуынша, қазір 10 шақты жидек піскен. Ұзындықтары 15 сантиметрден аспайды. Банан пальмасы шөптесін өсімдік, тропикалық өсімдік, жиі гүлдеп, жидек беріп тұру үшін қолайлы температура қажет. Плюс 22, плюс 25 градусқа дейін жапырақтары жақсы ылғалданған болу керек. Осындай барлық жағдай жасалған кезде шамамен 12-14 айда өнім алып отыруға болады. Бізде ботаникалық бақта температура орташа плюс 18 градус. Сары түске боялған банандар өте тәтті болып келеді. Жеуге жарамды. Сондай-ақ ботаникалық бақта ананас, анар, лимон, мандарин сынды тропикалық жемістердің сирек кездесетін түрлері бар. Қазір мұнда өсімдіктердің қысқы ұйқыдан оянған шағы. Бірі бір жарса, енді бірі гүлдеуге жақын. Мұнда жеуге жарамды жемістерден қатар сәндік үшін өсірілетіндері де бар. Он декоративный, его кушать нельзя. Өткен жылғы жемісті егуге жинаймыз. Оны тұқым ретінде ғана пайдалануға болады. Жеуге жарамсыз. Ал қызыл гүлдері әдем болады. Келетін меймандарға ерекше ұнайды. Анарды үйде де өсіруге болады. Петропавл ботаникалық бағы еліміздегі ең көне оранжереялардың бірі. Ғасырдан астам тарих бар нысанда сан алуан өсімдіктердің 2000-ға жуық түрі жайқалып тұр. Шанбұтай Естайқызы, Эльмира Каленова, Ерлан Калиев, жаңалықтар қызметі.